Бейнеу ауылындағы 11 мектептің 10 жыл бұрынғы түлектері бір отбасына 3 бөлмелі үй сыйлады. Туған жерге тағзым етуді ұйғарған сыныптастар осындай ортақ шешімге келген. Мүмкіндігі шектеулі жандардың мүддесі қашанда мемлекет назарында. Жарымжан жандарға кедергісіз орта қалыптастыру мақсатында барлық жағдай жасалған дейді ұйымдастырушылар. Олар әркімде мүмкіндігінше үлесін қосқаны дұрыс деп есептейді. Осы балдарға ырзамын, осы балдар мені құрметтеп атыр. Алла риза болсын осы балдарға. Не айтайын, аман болың бәріңге. Осы маған осы сыйлық істеп атқан балдардың Құдай өмір жастары ұзақ болғай. Жолдасы мүгедек әйел адамның өзі де мүгедек, асыраушысы жоқ. Бұл шара ар жағын жалғастырып жатса, нұр үстіне нұр болар еді.